Спасибо, до свидания. Заебал. Что там, Кайра, не істеп жатсың? Объявление қарап жатқам ғой. Жұмыс табу керек, бля, заебал шығып кетейді жақта. Что там, Жеңісті қай жерден таптыңдар кеше? Сенің достарыңа келіп тастады ғой, көрші подвалдан. Что за достар? Сені соғырысқан, ит аяқ жеген бомбаждар, бля. Кайра, за базарым сен. Пиздец. Ана Жеңісті не қылмасаңдар, блядь, жоғал жүріп өледі ғой бір күн сөйтіп. Неге істеу керек қой? Адам болады, уайымдамашы, арағын қояды. Сен уайымдамай қойшы, да? Қоймаса ше? Пизду қоймаса ауылға барып тастаймыз, на. Сол жақта шіріп өледі. Хотя бы туысқандар бар ғой. Кстати, Бақа екеуің не істеп келдіңдер кеше? Сол движение ғой. Купи здесь, продай там. Алматыдағы ең модный движение. Кстати, мына ақша саған. Продукт алып қойыңдаршы, хорошо? Ақша қайда, не движение? Сосын айтам. Біз заебал криминал емес, әйтеуір. Нормально, блядь. Просто, бля, жүке, сен мен тағы да побегке кетуге желанием жоқ, заебал. Не переживай, бәріне қоя болады. Не өліп жатыр ма, не болып жатыр анау? Ішкен арағың бәрі көтінен шығып отыр ғой. Көп ішсең арақты көтке зиян деген қазақша мақал бар. Жаңадан. Кеттім мен, походу, Бақа келіп тұр. Давай, Қайра, связьде боламыз. Твори добро, всем непорядочным назло. С миром живи, любимую люби огонь. Сегодня нам всем повезло, потому как звучит, потому как стучит бит радуга. Пусть окружает нас, наши дети, как солнце, сияют над нами откровенно. Мы желаем всем добра, давайте друг другу всегда говорить: ай, молодец, мало молодец, ай, молодец, мало молодец. Падай, Бақа. О, Как ты, Кайра? нормально, знаешь? Ничего, как тебе город? Хорошо, нормально. Что, работу ищешь, что ли? Да, щегрым. Что там еще помощь нужна будет? Обращайся, поможем, чем сможем. Все, отдыши, брат. Че вы сделали? О, Жеке, как ты? Қалай? Нормально, нормально. Таныс қой, Бақа деген досым менің. Баха. Баха? Смотрю, ты всех телок траха. Меня зовут Родриго, можно просто Джеймс. И у меня в мире самый большой пенис. Ақын екенсің, Родригоңа жақын екенсің. Қайдағы ақын алқаш бұл. Бля, Кайра, Жүке айттым ғой, айтып айта бермеңдерші, қойдық дедік қой. Бақа, сейчас 2 минуты, брат. Ну, давай. Пацаны, а чего вы Джуке называете? Его же Макс зовут. Да, біз ауылда сөйтіп атап кеткенбіз просто. А что ты с ним вместе в баню не ходил, что ли? Ходил, а что? А что, котын көрмедің бе не? Че, двинули, Баха? Все, Джуке, братан, давайте в машине подожду. Джуке. Блядь, нахуй. Мен Жүке демеңдер больше, түсіндің ба? Макс деген атың бар ғой, ебаный в рот, блядь. Все, Джуке, ой, то есть Макс был. Блядь, Все, Макс заебал. Нифига себе, чтоб тебя называть Макс, сперва поставь сюда 100 баксов. Көтің қыстың. Жоғал жүрме сен, давай. Ата, қалжың ғой, прикол деп ойлап қалма. Давай, Жүке, аккуратнее. Ой, Макс. Что там? Проституткалар қарап жатсың ба? Басың істейма сенің. Жұмыс қарап отырмын. Дұрыс, давай. Маған да қарай салшы. Конечно. Мен негізі мына жерде бір-екі вариант тауып қойдым ше. Короче, давай былай істейік. Қазір сопаққа барайық. Сөйтіп сопақ бізді апарып қайтсын садикеден. Давай, сопақ қайда? Сопақ жұмысында. Давай. Нан бар ма? Бар ғой. Қамшы? А? Апылда. Кайрат молодец, Кайра молодец, ай, молодец, Кайра молодец, молодец, Кайра молодчина, чина,
О, жиги қайсың? Сопақ. Қалай жағдай? Мынауың адам болып қапты ғой кәдімгідей. В смысле адам болып қапты? Ишак кеше ғана мал болып жүрдің ғой ішіп келе. Жігіттер болды, менен ішпеймін енді, вообще ішпеймін енді. А так, я теперь заново родился ғой. Красавчик. Сендер барып отыра беріңдер. Мен қазір келем, Давай. Кеше клизмаға ашытын қосқанымыз дұрыс болыпты, ә? Все дуризм его вытащила. Тут хуйня. Память вообще шып кеткен. Ничего не помню. Сен сөйлемей ақ қоясың. Сен барып отыра мен қазір жақсы, Давай. не? Ручка керек. Что там, дөнер жейсіңдер ме? Давай. Давай маған обычный, острый, без лука. Маған да без лука и без острова сделай. Острый істе дәмді ғой. Острого желания жоқ. А че көтің шыдамай ма не? При чем тут көтін шыдамайды? Просто изжога болып тұрмын реально. А так, острый деп переміз ғой ема. Изжога, изжопы десей. А? Не ішесіңдер дейін? Чай әкелсеші соқа. Все, қазір күтіңдер, Джингс, что там, может, 100 грамм чайдан қалай қарайсың? Бля, айттым ғой, болды қойдым деп, ема. Қайрат? Енді в натуре сопақтың донерный ма? Үй сопағың қазір пиздес болып кеткен да. Қойш? Ауылдан келе сала мынаны көтеріп алған, короче. Бизнесмен ме? Базар жоқ. Біз онда нахуй жұмыс істеп көтімізді қинап жүрміз. Жейтін тамақ бар, жататын жерің бар. Қалаға келгеннен кейін кайфовать ету керек қой, кайфовать етіп жүре бермейміз бе? Чес басы сенің сенің. Бұл сопақтың өзінің тірлігі. Анау хата Макстікі, түсінің ба? Қай Макс? Жүке. Сен сосын арақ пен кайфтан басқа бірдеңкені ойлайсың ба? Бол, мен саған айтып отырмын ғой, тыңдасайшы там. Тыңдап отырмын, просто Родриго'м отвлекать етіп отыр, что там? Короче, мына салфеткамен тұрғаны не острый? Сопақ? Сен в натуре шайды 100 граммдық стаканға құйып алып келгенсің ба? Қуасың ба, бля, сразу пиваның кружкасына құйып алып келе салмадың ба, бля? Шак, мұнда осылай ішеді шайды. Или что? Новый донерный ашам деп шайға эконом деп атсың ба? Иә. Недавно ашылдық қой. Базар жоқ. Әлі цайға алып үлгерген жоқ. Құтты болсын донерларың, базар жоқ па? Не ма? Ненің еді? Көшеде жеген ит мысықтардың еті ғой. Қуасың ба? Ладно, нормально болып жемеш. Қалжыңдап отыр ма? Не ма? Сиырдың ет шығар да? Қайда Не қойу екен, да? Қазір Қазақстанда шошқа асыраған бүгін ғой, шошқан. Долбоёб, бля, жеми мен нахуй. Айтпайсың ба, сука, бля, шек? Сен сонда не, шошқан етін жемейсің бе не? Конечно, жемеймін, мұсылманмын ғой. Пиздес бола бермешін, шошқан етін жеуге болмайды екен да, арақ ішуге болады екен сонда, блядь. Бля, прикол ұстай беремін деш, айттым ғой болды, ішпеймін деп енді. Точно ма? Әкел бесті. Егер осыдан шетін болсаң, Родригоның тұсқасын жарай ма? Родриго не трогай, Родриго святой конкретно. Сонда не болады? Давай былай болсын, короче. Егер сен шық қойсаң, көтіңе дәу шиқан шықсын. Бола ма? Похуй, давай. Бөлу. Давай. Кстати, это сопақ. Мен бағанан не қараған ба, объявление қараған ба? 4-5 жерге жұмысқа сөйлесуге собеседование барып кетейікші. Есперлен барқа дек. Сендер қалай барасыңдар мынандай түрлерің мені? Сендер киіну керек қой. Бля, натуре нахуй. Давай онда барахолкаға барып киінейік нахуй. Сол үшін барахолкаға барып жүреміз ба, мына жерде жақын жерде торговый дом бар, бутиктен барып киінесіңдер. Все, давай онда. Біз мынаны жеп алайық. Пойдем тогда в бутик и оденемся как крутик. Все, давай мен жиыстыра беремін да, жемаңдар, ас болсын. Че, давай, ап қой. Ой, бля, одет қой. Қайда жүрсіңдер, а? Қалай? Маң вообще размер жоқ на. Детский бутикқа барғасың ғой, прикинь.
Біздің киімімізден еще 3 есе қымбат қой, прикинь, мына киімнен. Зайбақ детский демесе, подростковый десе. Ой, пиздец, бля. Сопақ қалай, нормально, тұра ма? Қалай, жилет. Жилет лучше для женщины нет. Сегодня все тёлки не скажут мне нет. Жакет. Какая разница? Чё новогоднийін сатып алғасын? Далбой өпсің ба? Сиғанын алдық қоя, Зайбақ, бля. Сопақ мынау кім машинасы? Менікі да? Да ну нафиг, қойш. Е-мая. Бұдан дәу табылмады ма? Неғып тупит етіп атсың, сен кеше ауылдан осы машинамен алып келдік қой. Серьезно ма? Бля, жеңіз тупит етпешті. Вообще есімде жоқ қой, прикинь. Сонда жол бойы құсып тұшып займамыз шығарғаның миыңнан шығып кетіп тұрма сонда? Роднойлар атап, бля, не обессудь. Енді ондай стопудово қайталанбайды. Все, давай кеттік жүндір. Сопақ. Ау? Мына машинеңе қарағанда мен Родригом дәурек қой. Көтіқсы отырсыз. Құтты болсын. Жумайсың ба, Отырш. Бля, отырғанда амортизатор хуеть етіп қалады жаңда. Ай, деп шығады. База жоқ. Магнитофон бар ма ішінде? Так. Все нормально. Нормально? Да. Все, брат, давай тогда, рахмет. Увидимся, да, еще? Че, куда? Может, похаваем? Давай, похавай. Давай. Вау! Сопақ? Не? Мынау не? Бұл қаланың ең блатный жерлерінің бірі ғой. Бә. Не болды маңырап, жәлі дөрін қойлар сияқты. Примерно и так сондай болып тұрмыз ғой. Мынау үйің пиздес қой, Сопақ? Мына үйлерде адамдар тұра ма негізі? Конечно тұрады. Бұл үйлерде ана жақта бай адамдар тұрады. Сопақ? Онда осы үйден үй сатып алмайсың ба? Сен донерныйың бар емес па? Просто мен дөнерімді аналар жемейді ғой. Онда сен аналар жейтін донер сатсайшы? Жоқ, оларға дөнер сатуға желание жоқ. Тендермен заебалыңды шығарып жібереді. Күшті емес па? Зато мынандай үйде тұрасың. Қаш бұндай үйлер тұруға желание жоқ. А че неге? Жаздың мен астық просто. Ой, пиздец бола бермеші, Сопақ. Ладно, давай, екеуміз кіріп шығайық, сен осында болсын ба? Машинада күтемін. Кет қалма, Давай. Нет. Вы нам не подходите. Бауырым, кешір, жоқ. Извините, без опыта работы не принимаем. Вы, кажется, не по адресу? У нас только боди-массаж. Биыл дым жоқ, ештеңе жоқ, ақша жоқ. Че там? Бесалтауына кірдік, жұмыс жоқ. Айтпа бе. Жаңа ол фигня, жаңа біреуіне кіреміз ғой. 100 000 теңге бересіңдер дейді. Еще артыңнан 4 адам алып келесің дейді. Прикинь, сонда адам алып келмесең, саған зарплат болмайды. Так, долбоебтар, отсоси, потом проси. Онда алаяқтар қазір көп. Қарапайым халықты алдағаннан басқа дымды білмейді олар. Мен соны түсінбеймін да. Қарапайым халықты алдатқызып қойып, аналар не қарайды сонда? Салют қарап отқан шығар. Короче, Сопақ, кеттік тағы бір соңғы адреске кіріп шығайық. Сонымен болды ғой. Все, пристегнет істесің. Айдашы. Сопақ, машинаның амортизаторын зайбас көптің шығар. Көтін қышасашы. Сопақ! Қайрат молодец, Кайра молодец, ай молодец, Кайра молодец, молодец, Кайра молодец, чина, Давай. Стоп! Хорош. 100 теңге. Міне жеңіз. Анаған ақша не үшін бердің? Парковщик емес пе? Сонда давай, оңға, солға деген үшін ақшалама. Парковщиктерің пиздес қой. Қалада солай бауырым. Сопақ, сен күте тұр, біз тез кіріп шығайық, жеңсек. Тез шығыңдар,
Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалдарыңыз қалай? Саламатсыздар ма? Сіздер кімге келдіңіздер? Кешіріңіз, біз жұмыс бойынша келіп едік негізінде. Адель Хамитовна осында жүр. Қазір келеді, күте тұрыңыздар. Адель Хамитовна деген кім? Адель Хамитовна деген біздің бастық. Сіздермен собеседование жүргізеді. Не ғой? Собеседование лучше сізбен жүргізсек қалай қарайсыз? Мына анкеталарды толтыра тұрсаңыздар болады әзірге. Ана жерге отырыңыздар. Не ғой тағы да бір анкета бересіз ба? Родригомды толтырып жіберсінші. Родриго? Иә? Ол кім? Родриго деген сіздің жүрегіңізді бірден баурап алатын жан. Талпай көп тұлқыш. Кешіріңіз, қалжың. Біз өстіп ойнаймыз. Жүрс. Так. Кайра. Пол деген жерде не деп жазады? Линолеум деп жазасың. Так, линолеум деген қалай жазады? Талпай қайдағы мужской деп жазасың. Пол мужской. Ой, талпай бля. Жаным, ой, не, қарындас. Не ғой? Сырласу бөлмесі қай жерде? Қандай бөлме? Сырласу? Туалет ше? Бұлай жүрсеңіз болады, екінші есік. Бұлай ма? Екінші есік, ә? Знаңызды көп. Қандас, кешіріңіз, индекс деген жерге не жазады? Ештеңе жазбай қойыңыз. Блядь.